Мен Шәрбекова Айгүл Есіркепқызы Абай атындағы үш тілде оқытатын дарынды балаларға арналған мамандандырылған сыныптары бар мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Санатым педагог зерттеуші. Үздік педагог сайысына қатыса отырып, сіздерге 10-шы сыныптағы қазақ әдебиеті пәнінен Айгүл Кемелбаеваның шашты әңгімесі сабағымды ұсынамын. Саламатсыздар ма балалар, бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымызды бастамастан бұрын өз-өзімізге жақсы көңіл күй тілеп алайық. Иә балалар, келіңдер қанекей, барлығымыз қай ел қандай амандасады екен, солай бір-бірімізбен амандасып алайық, келіңіздер. Бір-бірімізді қолын ұстасып тұрамыз. Қазақтар қол алысып амандасады. Бір-бірімізбен қол алысып амандасамыз. Иә. Италияда құшақтасады. Иә. Бразилияда бір-бірінің иығын қағады. Иық қағып амандасамыз кәнекей бір-бірімізбен. Иә. Иә. Никарагуада арқасымен амандасады екен. Кәнекей бәріміз арқамен амандасамыз. Иә. Зимбабведа шынтақпен амандасады екен. Иә. Ал енді Австралияда бір-бірін көргенде шапалақтайды екен. Амандасамыз. Көңіліңіз көтерілді ма? Иә. Иә, ендеше бірінші сабағымыз бастамас үшін тағы да бір топқа бөлініп алайық. Мына жұлдызшалардың барлығын алыңыздар. Қандай сөздер шықты балалар? Еркін. Иә, енді дәл сол сөздер бойынша үш топқа бөлініп отырамыз енше. Топқа бөлінгенде байқадыңыздар ғой балалар, иә? Ерлік, еркіндік, азаттық деген біздерге ұғымдар беріп тұр. Демек, біз осыған байланысты сабағымыздың мазмұны болады екен, иә? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Айгүл Кемелбаеваның шашты әңгімесі. Ендеше бірінші оқу мақсатымызды танысайық. Әдеби шығармаға сюжеттік композициялық талдау жасау арқылы идеялық мазмұнын түсіну. Яғни бүгін бізге бірінші сабағымыз, сондықтан мен сіздерге үйден оқып келуге тапсырма беріп жібергенмін, иә? Енді ары қарай сабағымызды жалғастырайық. Назарымыздың барлығын сабаққа аударамыз. Айгүл Кемелбаева кім екен? Қай жерде өмірге келді? Қазір драматург. Иә, жазушы. Ол қандай оқу орындарынан білім алды? Қазму. Иә, Қазақ ұлттық мемлекеттік университеті. Қандай қызметтер жасады? Қазақстан республикалық Абай журналының ғылыми қызметкері болды. Иә. Айгүл Кемелбаеваның қаламынан туған қандай шығармаларды білесіңдер? Шашты. Иә. Демек, біз үйде жазушының өмір тарихымен, өмір баянымен танысып келдік, иә? Енді сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Енді шығарманың авторы мен тарихы туралы қысқаша мәлімет бере кетейін сіздерге. Шығарма қалай дүниеге келді? Енді шашты әңгімесі туралы мәлімет бере кетейін сіздерге. Бірінші, мынадай сұрақтарға жауап берейікші. Әңгіменің шашты аталуының себебі неде деп ойлайсыңдар? Басты кейіпкердің туған еліне шашты болып оралуынан болуы мүмкін. Иә. Тағы? Бүкіл бір шашы ұзын бір болуы мүмкін. Иә. Қазақстан тарих пәнінен қазақ ноғай арасындағы елдік қарым қатынас жайлы не білесіңдер? Жаугершілік заманында шапқыншылар өзге елді тұтқиылдап қыздарын күнге, ал ер балаларын құлға алып, еріксіз соларды тұтқынға алып отыратын тұрған. Осында кездеде сыр бойына шабуыл жасайтын тайпалардың арасында теке жаумет, ноғай, орыс мемлекеттері жаңағы шабуыл жасап отыратын тұрған. Жақсы, өте жақсы. Балалар, енді мен осы шығарма туралы сізге мәлімет беріп кетейін. Шашты әңгімесі дүниеге қалай келді? Жазылу, шашты әңгімесінің жазылуына не себеп болды екен? Яғни шашты әңгімесі 2014 жылы дүниеге келген. Негізінде Мұстафа Шоқайды зерттеуші Қасымхан Бегманов деген кісі бар. Мінекей осы кісінің Мұстафа Шоқай жолымен атты 2 томдық деректі прозалық жинағы жарық көрген. Мінекей осы жазушылар одағында съезде отырған кезде осы жинағы туралы Қасымхан Бегманов әңгіме қылып отырып, осындағы бір жаңа оқиғаны айта кеткен екен. Яғни Мұстафа Шоқай өзінің ата-бабалары, бұрынғы бабалары туралы айтқан кезде осы шашты әңгімесіне байланысты бір аңызды айтып кеткен екен. Сол аңызды естігеннен кейін Айгүл Кемелбаева, мен осыны әңгіме қылып жазсам қайтеді деп сол жерде зерттеушіден рұқсат сұраған екен. Мінекей осыдан барып шашты әңгімесі туындаған екен. Балалар,
енді әр топқа тапсырмалар беремін қазір. Үш топтың тапсырмасы үш түрлі. Осы постер арқылы осы тапсырмаларды қорғап шығасыздар. Үйден оқып келген білімдеріңіз тексеріп көрейік. Ал енді балалар дайын болса, азаттық тобы бірінші шығып, өзінің тапсырмалары бойынша дескрипторге сай жауаптарыңызды естейік қанеке. Ортаға шығыңыздар. Бізге берілген тапсырмада кестемен жұмыс әдісі көрсетілген. Бұл дескриптор бойынша тапсырма шығарманың мазмұнын толық түсіндіру арқылы қолданыстың мәнін түсіндіру болып табылады. Бірінші өзінде қай нұғайсын, неге қосыда оңаша қалғанды жөн сұрасты. Қолданыстың мәні болсынды де, айшылық алыс жолдан барынталанған баланың тасқыл жолмен амандасып, өз жөнінің айтуы, жолдан кезіккен, яғни бейтаныс адаммен таныстық. Екінші өзінді. Бөрі көсемі абадан болар, бөрі күшігі бөлтірік болар, бөрі анадан сүт емген қыпшақ тұқымы екенімді, мынау құмдағы өмір келге мықтап танытар күн туды. Ез болуды бір тұтпа шырағым, темірді қызған кезде соқ, өзекті жанға бір өлім деп елдеді, есің барда еліңді. Бұл үзінде қарияның кенжебекке айтқан аталы өсиеті, баланың отаншылдық, ар намыс қасиетін, туған жерге деген сүйіспеншілік сезімін ояту болып табылады. Жақсы, өте жақсы, иә. Үшінші өзінде. Теке жаңын тұлпарын, жануарын, құмайын, адам суын. Анаң сүтей өзбейе шығар, жылқыда от жоқ, қанат бітіп, құстай үш, ойбас ойбас. Яғни, кенжебектің өз бойында елге қайтудағы қайрат жігерін оятуы, тұлпарына шалып беруі, ұзақ жолға әзірлеуі баяндалады. Иә, жақсы. Төртінші өзінде, байеке тысқа шығып қарашы, өлгенің тіріліп, өшкенің жанды. Яғни бұл өзіндіде қолдану мәні елінің балам келді-ау деп қуануы, сүйінші сұрауы, бостандық сезімі мен әке сағынышы баяндалады. Жақсы. Соңғы өзіндіде шашын өлең шөпте қаулай өсіп, еліне шашты болып келді. Алла тағала жар болып, ұрпағын шашындай көп болып, өніп өссін. Әумин. Яғни бұл өзіндіде халықтың аман есен оралған кенжебекке берген ақ батасы мен ізгі тілектері көрсетілді. Өте жақсы, иә. Жақсы. Бізге берілген тапсырмада бұл хикая картасын құрастыру. Дескрипторда шығарманың мазмұнын толық түсіндіру арқылы, сюжеттің дайын суреттер арқылы ретімен орналастыру қажет. Бірінші суретте түрікпендердің шабуылы көрсетілген. Ал келесі суретте көрсетілгенде барында кезінде түрікпендердің баланы алып қашуы. Бұл келесі сурет бұл кенжебекпен тасқыл шалдың кездесуі табылады. Келесі суретте атажанның бәйгеге сәйгүлік қосуы бейнеленген. Бұл бейнеде бұл қашуы. Бәнде бізде ең соңғы оқиға бұл шашы жалғырап, еліне келуі, яғни кенжебектің шашы өсіп, өзінің еліне қайтуы табылады. Жақсы. Жақсы. Яғни реттілікпен ораластырып шықтық, иә? Жақсы. Бізге берілген тапсырма шашты шығармасының композициялық құрылымы. Дескриптор шығарманың мазмұнын толық түсіндіреді, композициялық құрылымына талдау жасайды, эпизодтарды мысалға келтіреді. Шашты шығармасының кейіпкерлері кенжебек, атажан, және тасқол. Шығарманың басталуы, түркпендердің тұтқиылдан шабуылы, жылқыларды барынталап, қазақ баласы кенжебекті қоса алып кетуі. Шығарманың дамуы, жылқыша тасқол мен кенжебектің кездесуі. Ал шығарманың шегеленісуі, атажанның атшасына екі қаз тұлпарын қосуы. Шарықтау шегі тұлпарға мінген кенжебектің еліне қашуы. Оқиғанымыздың шешімі ол кенжебектің бір жылдан кейін еліне шашты болып келу, және де түркпен қас тұлпармен келу. Иә, түркменнің атын сәйгүлігін мініп, және еліне шашты болып оралуы. Жақсы, өте жақсы. Балалар, постерді қорғап болдық, енді бір-бірімізден не түсіндік, қалай бағалаймыз бір-бірімізді, не түсіндіре алдық деген сияқты сұрақтарға жауап бере отырып, бір-бірімізді плюс бір ақыл деген әдіс бойынша бағалап кетейік. Қанеке? Азаттық тобы шығарма үзінділері арқылы қолданыстың мәнін, яғни дескрипторды ішіндегі, мысалға идеясы, яғни шығарманың идеясы мен тақырылын дәлелдей алды. Сондықтан да мен Аянаға екі ақыл, Сәбетке екі ақыл, және де
Еркіндік тобы оқиға картасын құрастырды. Мұнда оқиғаның реттілігі толық сақталды және дескриптор бойынша шығарманың мазмұны толық түсіндірілді. Сол себепті Ағниетке екі ақыл, Аминаға екі ақыл және Ердәулетке екі ақыл беремін. Шығарманың мазмұны толық түсіндіру арқылы композиция құрылымына дұрыс тобы жасалды. Және елік тобына мазмұға, мағжанға әсерге екі ақылмен бағалаймын. Жақсы. Балалар енді сабақты бекіту мақсатында, яғни не түсіндік, соны бекіту мақсатында біз егерде байқасаңыздар, оқулықтағы шашты әңгімесіне ең басында эпиграфтар берілген, мінекей осы эпиграфтарды күндікі біз айтқан шығарманың тақырыбымен идеясымен үндес пе деген сұраққа жауап берейік. Әр топ бір-бір эпиграфты алайық та талдапша, кәнекей. Бірінші эпиграф: тұлпардың тұяғы таптағанда даланы, аспан алты жер жеті ойран асыр болады. Бұл эпиграфта шапқыншылық кезеңі туралы айтылған. Ол уақыттағы адамдардың өмірі, яғни көшпелі өмір. Сосын аспан алты жер жеті ойран асыр болады деген сөзінде жылқының мықтылығын бейнеленген. Келесі. В этом мире, где счастье пустая ложь, лишь одно без обмана хребет коня. Ол үзінуде бізде қазақ халқының өміріндегі жылқы малының алатын орны, оның маңызы, және оның кисе киім, жүрсе көлік, жесе тағам екені, және де осы өмірге, осы заманға дейінгі біздің қазақ халқымыздың өміріндегі жылқы малының жаңағы керектігі туралы айтылған. Бабалар біздің шежіре жазып қалдырған. Бұл сөздің мағынасы, яғни осы шашты әңгімесі арқылы бізге бұрынғы бабаларымыздың өмірі, яғни қазақ халқының қалыптасуы берілген секілді деп ойлаймын. Жақсы, Так, балалар, біз күндікке шығарманың сюжеттік композициялық талдау жасадық, шығармадан үзінділер келтіре отырып, оның қолданыстағы мәнін талдадық, және суреттерді құрастыра отырып, реттілігін анықтадық, және де әңгімеде берілген эпиграфтарға талдау жасадық. Енді содан өздеріңізде бір көзқарас, ой пайда болды деп ойлаймын. Осы шығармадағы ұлттық құндылық не? Кәнекей, кім айтады? Туған жерге деген сағыныш. Жақсы. Тағы? Шын жүрек тұлпар таңы. Тағы, кім айтады? Мен байқағанымша, ер жігіттің намысы. Өте жақсы. Келесі, балалар, тағы бір сұрақ қояйын. Барлығымыз өз көзқарасымыз арқылы жауап берейік. Жылқышы шалдың өкініші мен үмітін өзіндік көзқарастарыңыз білдірейікші, кәнекей. Жылқышы шалда бір өкініш болды, және бір үміт болды, Қандай өкініш пен үміт осы екеуін ажырап айтып берейікші, кәнекей. Шалдың өкініші өмір бойы құлдықта өмірін өткізуі, ал үміті кенжебекті аман-есен өз еліне оралуы. Жақсы, Өте жақсы. Үшінші сұрақ. Шығармадан жылқы малына деген ата-бабамыздың көзқарасын баға берейікші. Байқадық па ата-бабамыздың көзқарасын? Кәнекей, кім? Сен? Қаш жүйрік Қыпшақ ұлдың тақымында кеткенде түркмендер жер сабалап қалды. Ерқанаты аты өлсе, оны адамнан кем көрмей, көр қазып жерлейтін және ең асыл тұқымның жалын ешкімге сипатпай, оны құпия ұстайтын. Және қазақ атқа мінбесін, қазақ атқа мінсе бір дене бір жанға айналады. Қашса құтылады, қуса жетеді. Жақсы, Яғни жылқы малының қасиеттілігі айтылған, Балалар, кері байланыс беріп жіберейік, аяқталмаған сөйлем арқылы. Яғни мен осы шығарма туралы көп білдім, мен таң қалдым, мен сезімде болдым, мен ой дедім. Кәнекей, бастаршы, Әмина. Қазақ халқының да, түркмен халқының да сәйгілік атты байқаудағы ерекше үстігін байқадым. Жақсы. Тағы. Назым. Мен қазақ тарихындағы қазақ түркмен елдерінің шиелісі жағдайда болғанын түйдім. Жақсы. Сіздер? Мен бұл шығармада туған жерге деген сағыныш пен ер азаматтың намысы қорғалғанын білдім. Жақсы. Ендеше, балалар, үйге тапсырма алайық. Құлдықтағы өмір, азаттық, ұлттық рух туралы білдік. Осы ұғымдар туралы өз ойларыңызды шығармамен байланыстыра отырып, дәлелдеп пікір жазып келіңіздер. 50-60 сөз.
Кәнеке, балалар, бүгін сабақ қалай өтті? Жақсы. Керек ота? Иә. Еңше жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.